Ол сахнаға қандай әнмен шықса да хитке айналады. Ақшта концерт берген әнші. Көп балалы әке. Ал оның жары қазақ эстрадасының хас сұлуы. Ұлттық арна телехикаяларының басты кейіпкері. Қарсы алыңыздар. Бір көргеннен ғашық болуға сенетін жұлдызды жұр. Айқын Төлепберген мен Жұлдыз Өмірғали. Астана қайдамыз? Қазақстан! Қана-қана! Сәлем, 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 Қазақстан! Егер біз Қазақстан арнасының кешінде, осында керемет кеште жолға отсақ, демек еліміз аман, жұртымыз тыныш, болашағымыз жарқын, мақсаттарымыз айқын деген сөз. Жарқын жүздесу бағдарламасына қош келдіңіздер. Негізі концерттің өтуі сіздерге де байланысты, сондықтан қосылып отырамыз, шапалақтап отырамыз. Рахмет сіздерге, тізгінді осы кештің жүргізушілеріне бергім келіп отыр.
Ардак Касымхан мен Айгерим Сейфулла. Кабыл алыңыздар. Каршы алыңыздар. Я неге қыз баласына нәзік дауысымен жай ғана үндеу тастаса болғаны? Көрермен. Көрермен қолдау көрсетеді деген ойдамын, я? Көңіліңіз қалай? Я, бірден бірінші әннен ақ Айқын мырзаның энергетикасы, атмосферасы жалпы болмысы өздеріңізге сезіліп жатыр деген ойдамын. Себебі Қазақстандағы ең былай жатқан кезде сахнаны жандыруға туылған әнші деп айтсақ артық айтқанымыз емес. Айқын. Сонымен Сонымен, қымбатты көрермен, мақсаты Айқын азаматтың бүгін жарқын жүздесуі жанды дауысты ән шырқалады. Әдемі сырлы сұхбат болады, сондықтан біз жұмысымызды бастаймыз. Айқын, өзің шығармашылығы өте танымал әндерін кез келген адам білетін Қазақстандағы жақсы әнші. Ол маған өте қатты ұнайды өзіме. Ол көбінесе жанды дауысты айтады. Әнді сын Айқын Төлепбергеннің бір ерекше бір есте қалған әні, мен Пақ-пақ шіркін деген сол өлеңін жақсы көріп, қайта-қайта тыңдап, сол өлеңіне билеп, солай жүретін Айқын Төлепберген. Ол да енді жастардың менталитетіне жақын әнші ғой. Барша астана Қазақстанның ерке қыздарын арналады, қабылдаңыздар. Кеттік. Сіздер еді. Бір өзіңді
күші ерге қан. Бір өзіңдің алар, амин арлар айдым. Отпа паула, мен де жанайым. Айлығындай аяла, олайыншы саяла. Еркелеші ерге қыз. Еркелеші ерге қыз. Қыз, қыз, қыз. Карантин кезінде ошым жазылған ән, бұл ән 20 минуттар шыққан ән. Үйге кеп, бір үйде кішкене жұлдызбен ұрысып қалдық та, таңертеңге таман үйге келген ғой. Жаным, пожалуйста, ұрыспай қойшы. Ұрыспай қойшы. Мен сені жақсы көремін, сенен басқа ешкім керек емес. Сен ше маған шын айтам дедім де. Ол сайын сол кезде шыққан. Қабалыңыздар. Сен ше маған шын айтам. Thank you, thank you. Ал енді құрметті достар, мен ортаға осы әннің шығуын себепкерін Алматыдан қасымда ертіп келдім бір қызды. Негізі мен Қарағандыдан келдім, ол Алматыдан келді. Өзімнің жан-жарым, өзімнің сүйіктім, ең әдемі принцессам Жұлдыз Өмірғали. Қарсы алыңыздар. Қайырлы кеш. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қошаметтеріңіз. Көп-көп рахмет. Жалпы, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз қалай?
Тоңбадыңыздар ма? Махаббат көзірің, махаббат, ай менен жұлдызға арналады. Күнді жоқ, бақыт таппай жүрміз деп өкпелетпе сен мені, ай жалғызда жұлдыз көп. Азаматым ақ тілеу, әңгімейші тәттілеу, келісімің жұлдыз көп, бірақ менде тек біреу. Махаббат көздерің, махаббат, ай менен жұлдызға апарат. Махаббат сөздерің, махаббат, жаныма төгеді шапағат. Махаббат көз, махаббат, жұлдызға апарат. Махаббат сөздерің, махаббат, жаныма төгеді шапағат. Қол қайда, руки выше, қол, қол жоғары. Махаббат көздерің, махаббат, ай менен жұлдызға апарат. Махаббат көз, махаббат, ай мен жұлдызға апарат. Махаббат сөздерің, махаббат, жаныма төгеді шапағат. Махаббат көздерің, махаббат, ай менен жұлдызға апарат. Махаббат сөздерің, махаббат, жаныма төгеді шапағат. Ой, рахмет сіздерге. Орындалып отқан әндердің көбісін енді өзіміз жаздық. Оу, мен Лас-Вегас, сен Париж. Мен Лас-Вегасмын да, Лас-Вегас деген дүт-түт деп жүрді ғой. Париж деген махаббат қаласы. Оу, біз Лас-Вегас, сен Париж. Сеземіміз бәлі. Қарашы-қарышты болсақ та, алыстан танимыз. Сен ай жарық, мен жұлдыз. Әу, дүші жаным. Хей-о, сен мен үшін айсың. Енді мендей күнді табылмайсың. Айт, қалайсың ба жүрген дамайсып. Ай, қаламастан біліп жүрмен жайсың. Сосын жиыр жүсіп тұрсың досын. Тек бір мәлі болмасың, ұйы қосын. Осы сәл қалағаным орындалса. Күн доламын, күліп досы. Оу, біз Лас-Вегас, Париж. Сезіміміз Бали. Қарашы-қарышты болсақ та, алыстан танимыз. Мен ай жарық, сен жұлдыз. Сенен қалаймын тағы да алғыз. Қиялда бұтырыр, қиялда өз өзімді қынайсың. Неге кейде өртеге жау өзімді. Сен үшінімі алып, бәріні төзі білдім. Сенімі мұң айтымда, сенім үшін айы күлдім. Соңғы көздері қоңыр жолғанда алмайтыны. Әбден жыным өтсейді жауап, бірден жазбайтының. Ұмытып қалғандайсың, түн бақыттың олдай күн. Ал енді дәлелдеші махаббаттың салмайтыны. Біз Лас-Вегас, Париж, сеземіміз Бали. Қарашы-қарышты болсақ та, алыстан танимыз. Мен ай жарық.
біз бәлі қараш-қараш да болсақ та ауыздан танымыз. Сен ай жарық мен жұлдыз, Лас-Вегас, Париж. Сен зәміміз бәлі қараш-қараш да болсақ та ауыздан танымыз. Мен ай жарық мен жұлдыз, Жұлдыз Өмірғали, айқын мырзамен. Құрмет көрермен, бұл жарқын жүздесу. Бүгін бізде айқын мырзамен, Жұлдыз ханыммен керемет жүздесу болайын деп тұр. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді бізде дәстүрлі сауал бар, дәстүрлі сұрақ. Бәрі неден басталып еді? Ол сіздердің махаббат оқиғаларыңыз емес. Айқынның көзі былай болып кетті. Иә. Ол өнер жолындағы айқын. Мен көзім сондай бұрысын. Өнер жолында шын айтсам бәрі... Ең алғашқы... Қазір бізде видео бар. 20 жыл бұрынғы айқын кімнің есінде? 20 жыл. Кенов сказал, что у нас подрастает казахский Элвис Пресли. Менің ойымша қазақ эстрадасында ақшасы көп, дауысы жоқ әншілер өзі жеткілікті. Сол үшін эстрадамызды әлемдік деңгейге жеткізу үшін жаңа ойлары бар, таланты жастар керек. Мен сияқты, біз сияқты әншілер елімізді көтермегенде кім көтереді? Иә, не деген сенімділік. Продюсер айтты, өстіп айтты дедің мен айтсам. Сол пікірде қалдыңыз ба? Қазір ақшасы көп, дауысы жоқ әншілер бар ма? Ол кезде заман басқа болатын. Ол кезде, мысалы, бейне баян арқылы танылатынсың сен. Ол кезде YouTube жоқ, мобильный телефон жоқ, интернет деген нәрсе жоқ. Клипті, әндерді радиодан еститін. Радиоға бір әнді қою үшін радиодан 40 доллар ма солайтын, бір рет әнің өткені. Сол үшін мен солай айтқан, клипті телевизордан бір рет көрсеткенің үшін ол бірінші клипті түсіру керексің, кем дегенде бір 10 мың доллар кететін клип. 7 мың доллар, 10 мың. Бір айналды көрексің бүкіл каналдарды, оған 15 мың доллар кетеді. Сонда бір әнді айналдыру үшін 25 мың доллар керек болатын ол кезде, YouTube жоқ. Қазір мысалы TikTok арқылы, YouTube арқылы танылуға болады. Ал сол кезде заман сондай болды, бір рет көргеннен кейін халық. Көшеге шығамай қалдым ғой, тани бастады. Уже автобуспен жүре алмай қалдым, таксимен немен жүретін болдым. Өте қатты. Бұл мысалы көп көрермендер мына жерде отырған әлі ол кезде жоқ. Мамаларынан сұраңдар, мамаларды сұрап келіңдер. Біледі ма? Сіз айтасыңдар. Енді мынадай сұрақ бар. Сол байқаудан кейін мейрамханадағы жұмысыңызды жалғастыра алмай қалыпсыз, иә? Тағы осы бір жұлдыздық, танымалдылықтың кері қандай әсері болды? Танымалдық кері әсері, уже барғалқыға барамайсың, арзан киім аламайсың. Тойға шығатында әлі өзің репертуарың жоқ. Сөйтіп қиын болды да, мен қайттан ресторанға қайтып келдім негізі, бір жарты жылдай істедім. Кейін жағы Ерік Тәсінбеков деген ағамыз өз қоласына шағырып, ол бейне баяндар түсіріп, мені көтермеген сол болды. Арғырай халық алып кетті. Ол кезде Жұлдыз, сіз шамамен 7-8 жаста екенсіз, иә? Есіңізде ме? Сол байқау, айқын, есіңізде ме? Жоқ. Мүлдем? Ол кезде менің ойым бәрі далада болған шығар, қуаласпақ ойнау, қыздармен барби ойнау дейтінде. Ал негізі айқынды әнші ретінде сахнадан қай кезде байқады? Танысқан кезімізде маған жаңағы таспасын береді, дискісін. Сол кезде тыңдап көрген кезде «Доброе утро» деген бар ғой. 2012 жылы таңертен, әр атқан таңымды 128 автобус Алматы қаласында кім білет, Жандосоваға дейін, Нархозға дейін құлағыма наушнигім тағып алып тыңдап баратын. Бірақ кім айтып жатыр? Қызық емес. Сөйтіп, сен айтады екенсің ғой деп, сөйтіп сол кезде ғана білдім. Және де пақ-пақ бейнебаян арқылы ол жерде, енді бәріміз ауылдан шыққанбыз ғой, мен де қарапайым отбасыдан, Қазбек Бек бекетінен, ол кезде шын мәнінде жылына бір рет қана жазғы каникулда ғана қалаға барасың, ол кезде тек қана Горький паркқа барасың. Ал бұл бейне клипінде жаңағы Мир Фантазия Аян түсірген. Ол Мир Фантазияға Ая 40 ақша кетеді, бармаймыз, керек емес деп сөйтіп жүретінде.
Тек қана сол пақ-пақты қараған кезде ана қандай аттракциондар бар екен қызық дейтін де сөйтіп қарайтын. Енді Жұлдыз, сіздің де алғашқы қадамыңыз бізде бар. Көрейік, Айқынды көре береміз бе? Бұл енді? Видеода көріп тұрғанымыз, ол дайындық барысында кешью тобының 10 жылдық концертінде біз жанды дауысты сол әнін орындап шыққанға дайындалып жүрген тұрмыз ғой. 2014-те мен келдім. Менің ең алғашқы құрамында өнер көрсеткен ол кезде Кәмшат Жолдыбаева және Айдана Меденова болған. Екеуінде де бір ұқсастық. Сахнаға келдіңіздер, тамыр таныссыз. Мен тіпті өнерге жақын болған жоқ. Бұл кісі егер де оның алдында ән айтып, кафе, ресторандарда ән айтып жүрсе, мен жай қарапайым сатушы болдым. Қосымша табыс ретінде тағы да әлеуметтік қызметкер болып істедім. 2 күн жұмыс істегенде, 2 күн демалғанда анда барып сөйтіп жүріп. Енді қазір олай екі жұмыс істемейсіз ғой. Кастингқа мен қалай айтсам екен? Бармайым, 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 бармайым деп жүріп, маған көп адам сырттан көріп айтатын, сен түрің бар, бойың бар, даусың бар, неге бармайсың, көрсейш деп, мен өзімді ешқашан да лайықты деп есептеген емеспін. Бұндай үлкен кешуде сен ән айта аласың ғой деген. Ай, мен қазір жылаймын десе. Жылама? Бірақ ол кезде кешуға емес, басқа топқа кастинг болды, Лашын тобына. Сол кезде барғам. Бұл кетті, кешуді бұзды, короче, басқа аналар екеуі кетті. Енді Айқын, жалпы сіз Жұлдызды бірден байқамапсыз, е? Иә. Баян Есентаева жұмыс істегеннен кейін өзін-өзін қалай ұстауды, жүріп тұруды, жалпы сахнаның мәдениеті бар ғой. Соған бәрін қалыптастырғаннан кейін байқадым деген қаншалықты рас бұл ақпарат? Шыны керек, басында енді келгенде, енді Жанар Дугалова мен Кәмшат Жолдыбаеваның қасында көрінбей тұрды да, просто ол қыз. Енді келген қыз. Яңдық бар. Иә, көрінбей тұрды. 19-да мұны. Иә. 19-да. Бірге сахнаға бір Батырхан Шөкеновтің концертінде сағым не дегенде әнді бірге айтқан екенбіз, оны кейін байқадық. Бірге нетік, бірақ алғашқы рет бұл қызды енді гүл болып тұрған кезінде Шымкентте бір тойда байқадым. Шымкентте тойда үлкен осындай дастарханға қарама-қарсы отырды, өзіме қарап қалдым. Ана Жұлдызы ба деген сияқты. Бір жылдың ішінде өсу болды да, бәріміз қарапайым болып туыламыз, бірақ адам, кейбір адамдар өседі. Мысалы, творчество жөнінде, сахнада өзін-өзі ұстау жөнінде, киіну жағынан. Баян ханым бір жылда кәдімде мектептен өткен ғой, хореографиядан да өткен, вокалдан да өткен. Баян ханым, рахмет біз мамамыз ғой. Рахмет ол кісіге. Қазір әйелдік энергия деген трендтегі ұғым ғой, бәрі жанталасады, бәріміз жанталасамыз. Мүмкін кеңес айтасыз, қалай қалыптастыру керек? Енді әйелдік екен білмеймін мен, бірақ ғажапқа сену дегенді, балалықты іште сақтау керектігін, қыз балаға андай тез есейіп кетпей, қатайып кетпеуді тілер едім. Әрине одан ешкім сақталмайды, қатаюдың қиын заман. Бәрімізде күн көрудің, жанталасудың амалында жүреміз. Жұмыс істеп, ер адамның ісін атқарып, бірақ соның өзінде әйелдік, қыздық мінезді осы жұмсақтықты сақтап қалу керек. Керемет үйлесімді жұп біздің бүгін қонақта жарқын жүздесуде. Ендеше ерекше бір қошеметке лайық деп білеміз. Қаттырақ-қаттырақ қолдау көрсетпейік. Айқын Төлепберген, Жұлдыз Өмірғали.
жаным. Бұл әнді орын алмағалы көп болды. Марқұм Арман Дүсенов ағамыздың әні, Ринат Зайытов сөзін жазған «Сағыныш» деп аталады. Қабыл алыңыздар. Қаншарма еткенімнен жоғалтып сені мүлде көзімнен кеткенімнен жүрсің ғой көңілімде сұры бар сезбес бенде айналып арымасқа қайтадан езескенде болар мен бәрі басқа Кейде бәрі келерде бір күндері биікке самға бағым кеудемде ән ойласын сындырып алма жаным бағытты Біргеді кеше біздер ал бүгін отырмын жалғыз Болсын деп бәрі жақсы жанымды жалым басты Өмірдің сәні кетіп қалай ғана мәні қашты Соңғы кездері қоңырау шалсам да алмайтынын Әнін үмітін өмірді жауап бірден жазбайтынын Үміттің болайдыңды бақыттың балдай гүлін Өзіңнің құшағыңды білуші едің солмайтынын Сағынып сені күзде жапырақ жүрек сарғайды Көңілің құс болып үміттің көкке самғайды Күні тұр байқалмайды өткенді қайтармайды Тек көңілімнен кетереме жойылы бұл қайғы Бұл тағдыр қалауыма азаптың жолы мекен Сен жылуда бұл ал мен аязда тоңып өтем Бәйтерек болып астанадан жолымды күзетіп Арайлы Алматыдан өзіңді іздеп шолып өтем Сезімім ақтарымды, жан сырымды Оғыншы сен ән жырымды Қашығым, жанымды көлдетесің Шөлдетесің, тәтті оймен Тербетесің Осын
солай күн өтеді, әр күнім бір ертегі. Жауымен араласып көңілімді түн өртеді. Өзгелер күлер тегі, өзгелер күлер тегі. Әттен арулар осы жігіт жайын білер ме еді? Насын сүйдім дейді, жыласын күйдім дейді. Махаббат қиындықсыз ешкімді де сүйдірмейді. Басында күнім дейді, соңында тілім дейді. Бұл махаббат шын ғашық екеніңді білдірмейді. Отырмын өзіңді аңса жанарың дәлелге салып. Жаныма жабырқалы жаныма келмесің анық. Жаныңды бір жыладым, мұстады бір суыдым. Аласың от кеудемді жанданыңды мың суырып. Махаббат күйу деген шектелме сүйіменен. Бағала деген ұл Абайдың сөзін тию деген. Байқасам осындай да бақытың таусылмайды. Шын ғашық бірін бірі бағалама қосылмайды. Сезімім ақтарылды, жан сырымды. Ұғыншы сен ән жырымды. Ғашығым жанымды күлдетесің, шөлдетесің. Тәтті оймен тербетесің сен. Өзіңіз сүйікті әндердің бірі бұл. Енді келесі ән Қытай еліне гастрольмен көп жүргенде сол жерде естіп қалған әнім. Осы Қазақстанға келіп орындап шықтым. Қазір енді кең таралып жүр. Шабығып қалғанымда, таусылып талғанымда, арылып ауыр мұңнан, бір сәтке алдануға қасыңда бір болатын. Шансысың сұңғанатын, шапанда шаяу қалсан, аямас мүнген атын. Көңілге нұр беретін, өмірге бір келетін. Не көрсе бір көреді, бір досың керек екен. Жалғыздық батқаныңда, атпай бірақ таңында, көңілің тұманданып, құласып жатқаныңда. Қасыңда бір болатын, шансызсаң сұңғанатын. Шапанда шаяу қалсаң, аямас мінген атын. Көңілге нұр беретін, өмірге бір келетін. Не көрсе бір көретін, бір досың керек екен. Шаттығын кернегенде, елге дес бермегенде, шарықтап сөйлегенде, қолыңды сермегенде. Көрсе бір көреді, бір досың керек екен. Көңілге нұр береді, өмірге бір келетін. Не көрсе бір көреді, керек достарың, туыстарың, нағашылар, қайын жұрт, көршілер, класстастар қайда? Ау! Керек екен. Айқын, сәлем, мен сенің жанкүйеріңмін. Сенің өлеңдеріңе вообще сөзім жоқ. Өте керемет әншісің. Қарапайым және шын дауыспен айтатын боласың. Маған өте қатты ұнайды. Қасыңыздағы Жұлдыз деген ханшайыммен жаңа әндерді шығарып, жаңадан билеттерді көре беріңіз. Сау болыңыз. Рахмет көрермен, бұл жарқын жүздесу. Бүгін бізде Жұлдызды жұп, Айқын және Жұлдыз.
ең бастысы бір білетін дүние ол Айқын Мырзаның кез келген жерде, кез келген концертте, кез келген сахнада жанды дауыста ән шырқауы. Осы ретте мен шынайы көрермендерден дәл қазір барлығымыз екі алақанымызды бір жаққа қаттырақ түйістіріп, өнерге деген адалдығыңыз үшін қошемет тұрып қойғымыз келеді. Өмірімді Айқын, өмірімді Айқын. Қандай аппаратура болмасын, қандай жер болмасын? Мен шын айтайын, минуспен не үшін мен айтамын? Өткені плюспен айтамын, да, ана аузым тимейді. Тимей қалады аузым. Себебі арғы кезде арғылай айтасың да, ал жаңағы жанды дауысты айтқанда сен сол кездегі эмоцияңды бере аласың да, сол кезде «Хей, хей» деп тұрсың да, айнерге алмасуы болады да. А фонограммен сен студияда жазылған немен сен одан шек болады да, шығамайсың одан. Сондықтан толық энергетикаңды ашу үшін, оның үстіне тойда, концертте бір ашу үшін жанды дауыста сөйтіп. Әсіресе анау басқаша айтып жүрсең, ана әнді өсіп бүйтіп қойды, мына жер басқа еді десе, жанды дауыста айтып отыр деген. Оның үстіне менің ойымша заң шықты, бірақ ол заңды орындап отқан ешкім жоқ. Өнерге адалдық. Иә. Өнерге адалдық енді. Ең бастысы сіз орындап жүрсіз ғой. Мен просто актер емеспін де, өтірік сахнаға шығып, өтірік аузымды нетемаймын да, шынайы жанды дауыста айтып отырмын. Осы шынайы болсын енді. Енді пақ-паққа дейін көбінесе сіз орыс тілінде әндерді шырқап жүрдіңіз. Эрик Тасенбек деген жаңағы продюсеріміз, ол кезде бәрі орысша айтатын, ол кезде бәрі орысша мода болатын, орысша әндер болатын. Динас Ахмадиева, Мақпал Исабек бәрі орысша. Сол кезде жаңағы «Как дела» деген ән шықты, «Как дела» у тебя деген сөйлеген орыс тілді хиттарым шықты. Бірақ бастыққа мен келіп айттым, күнде айтамын, аға сіз болмайсыз ғой, тойға концерттерге мен барып жүрмін ғой, бәрі келетін қазақ, бізді тыңдайтын бәрі қазақ. Қазақша ән айтайын деп сөйтіп күресіп жүріп бір жарым жылда өтіп әйтеуір жалғыз сен махаббатым ау менің деген әнді нетіп алдым. Одан кейін пақ-пақ шықты, одан кейін бас қайтты. Сен өзіңнің әндеріңмен өзің айналыс, өзің продюсер бол өзіңе музыкальна. Сол сен деді. Содан бері әндерімді өзім таңдаймын, өзім жазам, өзім нетем. Қазақша әндер содан бері шығып кетті. Қазір репертуарда қанша ән бар? Қазір репертуарда әндерім көп емес, әнді көп шығара бермеймін мен. Сапаға жұмыс. Бір екі ән шығарамын. Екеулеріңіз жиі ренжісіп тұрсаңыздар, жаңағыдай әндер шығып тұрсың, иә? Бар-бар, оны бар-бар. Иә, қазір экранға назар аударайық. Жүрегім жақыды, сенің қиялыңнан бұл денем бақыды, оятым ауқымды, ұмытып шақымды, мұндай ғажап иес. Иә, тамаша қошеметтеріміз. Сәйкестік бар бұл жерде. Иә, өміріңізбен бір байланыс бар деп айтсақ болады. Бір жақсы бар ғой, әндерім 10 жыл бұрын, 7 жыл бұрын шыққан әндер болса да, көрермен әрқашанда күтіп тұрады сені соны. Мен түсінбейтін басында. Пақ-пақты айтқым келмейді де, бірақ не пақ-пақты айт дейді. Мысалы там «Алтынымды» айтқым келмейді, қаншама 10 жыл бұрын шыққан, бірақ сонда да асылым болсын, көрермен дәл сол әндерді сұрап тұрады. Мысалы сол кезде ойладым да, мен мысалы Батырхан Шүкен сахнаға шыққанда оны Джулияны айтқызбай жібермейді. Оны жаңағы «Ғашық бола ма» осылай, онсыз жібермейді. Сондықтан халықтың есіне алып қалған әндерім әйтеуір Құдайға шүкір, әндерімнің ғұмыры ұзақ. Айқынның былай мақтай берсең, біраз қыры ашылады, біраз сыры ашылады. Төрт баласына баспана берді, маңайында тұратын көршілерім. Иә, жаңа үйге қоныс құтты болсын айтпақшы. Осындай Айқынның табыскер екен, жан жақты азамат екен басында білінді ме? Шын мәнінде табысына емес, бұл кісінің қамқорлығына бірінші кезекте көзім түсті. Себебі... Қалай қамқорлық көрсетті? Кешуге енді келген кезімде біреу байқайды, біреу байқамайды, қыздар жалпы байқайтын шығар. Менде прикус дұрыс емес болды, денсаулығыма келетін болсақшы. Сен әртіссің ғой, саған бірінші кезекте әдемі бейне керек, әдемі түр керек деп, бұл кісінің арқасында, иә, ол туралы ойламағанымды ғой, брекет, жүр брекет саламыз деп, бір күнде барып брекет салғызып саған. Енді ол бір деген, келесі ол қамқорлық деген жан жақты бәрін сол. Гүл десе гүл, шоколад десе шоколад, қазіргі таңда көлік десе көлік, үй десе үй, бәрін десе. Сен өзің саған айтпаса, бәрі туысқандар десе. Барлық туысқандар болсын. Жанында жүрген. Жұлдыздың мысалы ата-анасына қандай құрмет көрсеттіңіз? Өзге күйеу балаларға үлгі болсын. Мен бүйттім, Жұлдыздан сұрадым, Жұлдыз, былай да былай не керек? Көңілің орнына түсу үшін не істейін? Ол айтты, мынаны істей керек, мен соны істедім. Жұлдызды отбасы болғаннан кейін үлгі тұтатын шығар бәлкім біреулер, бірақ қарапайым тұрғыда біздің келінді күйеу балалы қызметіміз
өкінішке орай 100% орындалмайды. Ата-анамды қасыма алдым, бірге тұрамыз бәрібір. Ата-анамыз бен балаларымыз қалдырамыз да кетеміз екенбіз. Сіңілім, жақсы ол, жақсы болды. Папа-мамамыз қасымызда қазір. Балаларым өскеннен кейін бірақ шетелге барады деген сіздің сөзіңіз бар. Негізі менің ойымша қыздарды 20-ға дейін шетелге жіберудің қажеті жоқ. Университетті 4 жылын осы жерде оқысын, кейін осы жерде тамырын жіберіпті, 9-шы класстан жібереді ғой қызын шетелге. Тіпті 12-13 жасында жібермеу керек. Ол бірінші осы Қазақстанға деген өзінің тамырын жіберу керек те, ол алғашқы махаббатын осы жерде көру керек, алғашқы достары осы жерде болу керек. Алғашқы не, барлық алғашқы нәрсені осы жерде көргеннен кейін, еліне деген махаббат оянғаннан кейін бірақ жіберу керек шетелге. Ол жерде оқытатын нәрсе ана магистратураға оқу керек болады да. Тұлға ретінде қалыптастырып қана. Иә, тұлға ретінде адам қалыптасқаннан кейін бірақ жіберу керек. Ал 12-13 жасында шетелге жібере ме, бітті, күйеу бала күт со жақтан. Енді бұл ұлтқа деген былайша айтқан кезде өзіңіздің бір махаббатыңыз ғой, шын жүректен. Сол себепті қарындастарыңыз үшін алаңдап, дәл осындай бір өзекті мәселені талқылаған үшін, осыны уайымдап жүргенің үшін алғыс білдіріп, шын жүректен қошемет көрсетіп қоюға болады деген ойдамыз. Өздерінің жалыны арбақ мені Сені өздеймін әзік сезім арна Махаббаттың балынан бұрдан сам деп едім Кездестірмедім жарық берші жаныма келші жаны Ардайы Шастығыны бала күлдір ардайы Жанымда жүр жазы түнгі айдайы Асылы ғашығым айшы маған ашығым қайдан іздейді Асылы айшы маған ашығым қайдан іздейді Сені сыйлауға сен үшін Сезімнің бабылдаған жалы күшін Шын жүректен жолығарым білем Зеберім мәңгі саған сенім Арманлар құсым Жаныма келші жаным Жанып тұр жүгінімдей бол әрдайым Шастығымны лала күліп арнайым Жанымда жүр жазы түнгі айдайым Сені асылым Қашығым айшығым Маған ашығым Айдан іздеймін Сені Жарық берші жаныма келші Жаным Жанып тұр жүгінімдей бол Әрдайым Шастығымны дала күлдер арнайын Жанымда жүр жазы түнгі айдайын Ғашығым айшығым маған ашығым Қайдан іздеймін сені Асылым ғашығым айшығым маған ашығым Қайдан іздеймін сені Айқын Төрепбергеннің алтына мәнін күтіп отырмын. Ол студенттердің гимніне айналған сияқты. Өйткені біз өзіміз колледжімізде де тіпті ол әнді хормен айттық. Қара көз, ең алғашқы сүйген қызым. Көктеп жазым мені көзім қысым. Арманда жыл мезгілін қалай бітсем. Ол да менің көптен күткен ақ құсым. Қалабым махаббаттың қалам қасы Қолдан ұштың қанатты қарлық ашып Аймалап аялаған күндерімді Қалайша сен есіне шығарасы Сүйіндерді сүйіндерді сүйіндерді
барды, аңалым жоқ қала берді. Жүрегім көдемі сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыны күтігіді сарғайдым хаттарыңды, сағынышым жыр болып ақтарылды. Мен ғана жалғыз сені сағынатын, ойлап тұрсам осы бір шақтарымды. Ұмыттың ба жастықтың көп күндері, сол жылы ағаштар көп гүлдеді. Сол жылы көрші үйдің баласына, мәңгілікке айырбастап кетті мені. Амалым жоқ қала бердім, жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыны ортаға өзімнің інім досым Аргонияны шақырамын. Аргония, қабылаңыздар, қарсы алыңыздар. Алтайдан ассаламу алейкум басшыларыңызға. Әнші қаптар, қабыл алыңыздар. Екеуміздің алғаш шыққан дуэтіміз. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың саған қарағанды. О, мен. Алғысын, қабыл алыңыздар. Иә. Аргония. Айқын дара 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 сендей ару жоқ, сағынғарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек саған қарағанымды. Қарағанымды. Сендей ару жоқ, сағынғарсы қару жоқ, сезіп тұрсың ғой менің тек сенің қалағанымды. Түсін алмай кейде мен сені қаламын, өшір алмай сені түбінен санамның баламын. Мен әлі барлығын түсінбейтін, көз алдымнан кетпей қойды сенің сұлу сол бір кейпің. Түсін алмай кейде мен сені қаламын, өшір алмай сені түбінен санамның қаламын. Мен осы маған ғана керек пе деп ұрысып қалсақ жанамын. Мен ғана деп жіптерлі. Сендей ару жоқ, сағынғарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек саған қарағанымды. Қарағанымды. Сендей ару жоқ, сағынғарсы қару жоқ, сезіп тұрсың ғой менің тек сенің қалағанымды. Қалағанымды. Кетші әр кет қарағым, бағындыр алмай мен сені өз өзіме барамын. Ағашсың қайыс, қандырмай сыпайдың сабағын, қалай ғана сен өзіңді менен жоғары санадың. Кетші әр кет қарағым, бағындыр алмай мен сені өз өзіме барамын. Ағашсың қайыс, қандырмай сыпайдың сабағын, қалай ғана сен өзіңді менен жоғары санадың. Сендей ару жоқ, сағынғарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек саған қарағанымды. Қарағанымды. Сендей ару жоқ, сағынғарсың қару жоқ, сезіп тұрсың ғой менің тек сенің қалағанымды. Қалағанымды. Айтқан сөзді ұқпайсың, тілімді алсаң ұстайсың. Қалағанымды. Қалағанымды. Айтқан сөзді ұқпайсың, ұқпайсың. Тілімді алсаң ұстайсың, ұстайсың. Қалағаныңды, қалағаныңды.
жат сөздерің керегіне қатып тиіп кеттің сен менің жүрегіме. Өзіңді биік санадың, бірақ бүгін менсіз өмірің босқай қарағым. Маған осы айтқан сөздеріңнің керегіне қатып тиіп кеттің сен менің жүрегіме. Өзіңді биік санадың, бірақ бүгін менсіз өмірің босқай қарағы. Қарағы. Дара-дара. Дара-дара. Ой, бірге рахмет сізге. Керемет, енді келесі әнді сөзін білесіздер, бірге қосылып айтамыз. Давай. Пойызбен әлде самолетпен тағы шығамын жолға. Артта мың шақырым өткен, бұрылып оңға солға. Арала бәр бір жерді қайтатын уақыт келді. Вокзалмен әлде аэропортпен өтемін билет қолға. Алдағы жол Сенші шын айта, көңілім жайса. Салған әнім сол, меніңе қайта. Кең дала байта, шобыр жүр байта. Сергі долы күнлерімді, бұй олда кешті. Әнді долы күзлерімді, ұсырда бітті. Достарым яман вұрды, жүрегімді күрді, біле білсәм. Ама үмітім өзнәдің, жолында менің анам тәк сән. Алда алышыл, меніңе қайтан, сен шын айтан, көңілім жайсан. Салған әнім сол, меніңе байдақ, кең дала байдақ, шопыр жүр Сағызар, біз сіздерді жақсы көреміз. Сауынсыз. Нормально болды. Күшті болды. Бұл жарқын жүздесу, қымбатты көрермен. Бізбен бірге бүгін Айқын Төлепберген және Жұлдыз Өмірғали. Тағы да қош келдіңіздер дейміз. Сіздерге қош келдіңіздер деп айтудан жалықпаймыз. Енді бір кішігірім ақпар айта кетейін. Бұрын мектеп оқулықтарында алып тұлғалар Ғабит Мүсірепов, Абай Құнанбаев, Мұхтар Әуезов болатын. Соңғы кездері мектеп оқуында Айқын Төлепберген жүр екен. Қазір видеоға бір назар салып алайық, содан кейін әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Ағылшын тілін. Мынау менің үлкен қызымның 5-ші класстағы ағылшын кітабы. И представляете, мына жақта кім жүр? Менің досым. Қалай кіріп алғансың? Менің братым. Қошеметтерім. Айқын Төлепберген. Бұл енді, бұл ағылшын кітап бөлік істеген ғой. Сол ағылшын кітабын жасаған қазақтың қызы. Система ғой, бәрі оқиды бұл сонымен. Соның жақсы көретін әншісі болған ғой мен пақауды. Еші салып жүргенде. Ол жа тақырып, your favorite singer дегенде, мен өзім таңғалманы ішіне көріп өзімді. Оқулықты жүрмен мен. Сосын іздеп таптыңыз. Иә, іздеп таптыңыз. Іздеп тауып, алғысыңызды білдіріп. Жоқ, кім кіргізген білмеймін. Кім кіргізген білсем, үлкен рахмет. Нақты білмейсіз кім екен? Иә, білмеймін. Енді өздеріңіз ата-ана ретінде, жалпы қазіргі осы оқулықтарға, мектеп бағдарламасына өздеріңіздің көңіл күйлеріңіз тола ма? Негізі мектеп бағдарламасында үйрететін сол қосу, алу, тарих,
Не, ең бастысы ата-ананың беретін несі қазіргі заманда қазақ тілін үйретсе екен деген деймін. Себебі бәрі қазақ мектебіне береді, мектеп үйретеді деп ойлайды. Үйретпейді мектеп. Қазақ тілін мен мысалы Алматы қаласында өстім. 35 квартираның ішінде 2 квартира қазақтар болды. Мен әкем кішкентайдан қалада өстім. Далада орысша сөйлеймін, үйге жүгіріп келгенде, ой бала қазақша сөйле деп ана тілі деген содан шыққан ғой. Қазақша ғана өз балаларыңмен қазақша ғана сөйлеу керек. Күл сөйлесу керек. Олар саған орысша сөйлеп отса да сен қазақша оған сөйлеу керексің. Үйретеріңіз. Себебі әке мен шеше үйрететін баланы қазақ тіліне. Егер ол қазақ тілін білсе, ол Қазақстанға деген қазақ енді мәдениетіне деген қазақ тарихына деген өзінің несі тамыры, махаббаты үлкен болады да, сондықтан ең бастысы сол. Мысалы Қазақстан Республикасының картасын қарасаңыздар, не бізді біріктіреді? Ең шығыс және ең батыс нүктелеріндегі екі адам бір-бірін бір тілде сөйлейді. Сол. Біздің территориямызды құрған сол. Еліміздің жағы ең басты өзегі сол біздің тіл болады. Тіл мен тарих. Ал қалған оны үйренеміз. Қошеметтеріміз. Ең басты. Көп рахмет. Енді негізі оқуықтан бөлек, Айқын Мырзаның әлеуметтік жауапкершілігі де өте жоғары. Енді әлеуметтік желіде 3 миллион оқырман дегенде ол үлкен күш қой былайша айтқан кезде. Сол оқырманға пайдалы дүниенде дұрыс бағытты да барынша ұсынуға тырысып жүресіз. Енді мен қазір бір видео ұсынайық, содан кейін барып әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Кішкентай кезімнен білем. 38 жыл болды осы, 38 жыл. Осы мектепке келіп жүргеніме, ойнап жүргеніме 38 жылда бір нәрсе өзгерген. Бір нәрсе. Мына асфальт қалай тұр, солай тұр. Мына спортзал. Мына баяғы балондар, 40 жыл бұрын тұрған балондар. Мына ойыншық, мына осымен біз ойнайтын. Жаман пост жазып кеткен болатын сол кезде. Бұл бір жылдан кейін, бір жылдан кейін болған. Кішкене постымды алып тастаңыз, біз әлі жасаймыз, түзейміз деген сияқты еді. Қараңыздар, енді 2 жылдан кейін. Бәрі сөйлеп отыр. Мектептеріңізде осындай болса, әкімдік кемес Айқын Төлепбергенге хабарласыңыздар, міндетті түрде бір жылдан кейін, кемі бір жарым жылдан кейін сол жер мүлдем басқаша күйде жаңарып шыға келеді. Тағы қандай өзгеріс керек? Тағы Бостандық ауданында бізде 40 па? Бізде Бостандық ауданында 23 ЖК салынды. Ал мектепте бір класта 47 адам оқиды. 47 адам. Соны айтқанда не деген сұмдық, сіздер ЖК сала берме, сала бер, бір мектеп салыңыздар. Тұрғын үй саласыздар, мектеп жоқ. Енді қазір салып жатыр сол жерде. Салып жатыр ма? Салып жатыр. Сонымен ана жағы мектептерге не қосты. Жағы мына жерде 300 орын, мына жерде 500 орын. Себебі шында да біздің жағы Алмагүл районына 23 ЖК келді, бір мектеп салған жоқ сол жерде. Таң қалдым да. Депутат Айқын Төлепберген деп. Жоқ. Ол жаққа бару ойда жоқ па? Жоқ. Депутатқа егер сен политикаға барсаң, өнерге қайтып келе алмайсың. Маған өнер қымбат. Жаңа айтып қалдыңыз, бір сыныпта 47 деп, 47 бала деп, қателеспесем иә. Негізі өздеріңіз балаларыңызды осы мектепті таңдар алдында қандай критерийлерге, неге мән бердіңіздер? Біздің балаларымыз енді мектеп таңдайды. Жаңа 47 балаға мен өз балаларымды нетпей 48-ші орынды алмай деп частный мектептерге бердім. Жеке меншік. Жеке меншік. Бірақ қарапайым халық дәл жаңағыдай мәселеге туындамас үшін біз барлығымыз бірге ел болып, жұмыла барлығымыз бірігіп, дәл осындай мәселені көтеруіміз керек және ол мектептердің салуына өзіміздің септігімізді тигіземіз. Айту керек, қорықпау керек, айту керек. Америкада солай, егер сіздің көшеңіз тесік болса, ой, қашан жөндейді деп жүре бермеңіздер. Барыңыздар да халықты жиналып, хат жазыңыздар сол әкімдікке барып. Бюджетке кіргізеді де жөндейді. Себебі мен досым әкімдік істейді де, олар біздің неміз жетпейді. Бірақ егер бізге хат жазып келіп жаса, біз жасаймыз ол жолды дейді. Сондықтан әркім өзінің ауласынан бастау керек. Тесік болса, өзінің ауласымен жиналып, социальный сеть арқылы кез келген мәселе бізде шешіліп жатыр қазір. Құдайға шүкір. Бұл жарқын жүздесу Айқын Төлепберген, Жұлдыз Өмірғали. Қозғаламыз, береміз, береміз. На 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 на
Керемет эмоция сыйлап атыздар. Мына концерт негизи сиздерге байланыштуу. Кошулуп ән айтасыздар, бийлеп атыздар. Керемет кеч болду. Рахмет. Эмоцияларыңызга рахмет. Мамаларыңа сәлем айтып. Дискотека жалғасады. Күлімдесің бұрақ,
Мен негізі білмейтін адаммын, бірақ мен Айқын Төлепберген билет тығып қойды. Жұлдызды біз кино сериалдан көрген сенді өзін көріп отырмыз. Айқынды баяғдан білеміз, ол сондай жақсы өлеңдер айтады, сондай мәнді өлеңдерді көп айтады. Сол соңына дейін келіп отырмыз. Яқымат көрермен, жарқын жүздесуде ерекше сүйкімді жұп қайталап айтудан жалықпаймыз. Айқын және Жұлдыз. Енді жағана өздеріңіз айтып қалдыңыздар. Біз бір-біріміздің махаббатымызды тағы да қалың көрерменге көрсету мақсатында, Жұлдызға ақ көйлек кигізу мақсатында той болайын деп жатыр деп. Ол той нақты бола ма? Әр жігіт өзі өсу үшін, жаман жолға салынбас үшін әйтеуір бір алдына үлкен мақсат қою керек те. Мысалы, алдында бірінші мақсат менде кино түсіру болды. Со, кино. Жар жыл киномен айналыстым. Одан кейін үй салу, все, үй салумен айналыстым. Үй салу болдым да мақсаттар. Сонда үлкен мақсат қойған сайын сенің де нең өседі. Ендігі мақсат тойды әрдемілеп өткізу. Себебі ол қандай форматта болады? Оны қазір барлығы ерекше жасағысы келеді ғой енді. Ринат Сафарқұлов деген бауырымыз бар. Соған айттым, сен жүргізесің дедім. Сен Тұрсынбекті сұрайын деп жатырмын. Тұрсынбек уақыты болса жүргізеді. Екеуі жүргізіп берсін деген ойдамын. Келген қонақтарды ойнатамыз, нетеміз. Интерактив көп болады біздің тойда. Енді оны бәрі қазір айтып жайып салуға жетті. Бұл сіздің арманыңыз, ойыңыздағы той. Ал Жұлдыз сіздің ойыңызда. А Жұлдыз айтып қалай айтады, солай болады. Енді менің жалпы тойым, армандаған тойым былай болады екен емес, менің армандаған көйлегім болса екен деген ойда болды. Бәлкім тікелей эфир ұйымдастыру керек па, білмеймін. Кез келген арманды, адамның кез келген қиялындағы дүниені оны кино арқылы жүзеге асыруға болады. Иә? Енді дәл қазір осы ретте бір кино арқылы өздеріңізге бір кішігірім тапсырма берсек, біздің көрерменмен бір байланыс болса, мүмкіндік болса. Мен актер емеспін, Жұлдыз ойнасыншы. Әншілік ол хобби ретінде, бірақ бұл қыз актерлық шеберлігі өте мықты. Бағдарламаның бір сарапшы сияқты отырсың кәдімгі. Бұл жақсы актриса, қолынан актерлік көбірек келеді деген сияқты. Мен продюсерім ғой. Жақсы, бірақ бұл жерде жарқын жүздесуде бұл жұп ретінде сіздер өздеріңіз өнерлеріңізді паш ету керексіздер. Және біз көрермендердің арасынан да қазір қатысатын жұптар болады. Менің қолымда конверттер бар. Дәл қазір Айқын мырза мен Жұлдыз ханыммен бірге жарысатын біз жұпты ортаға шақыруымыз керек. Бірге атсалсам, мен дәл осы ойынға қатысқым келетін дейтін жандар бар болса, дайын тұрған сияқты келіңіздер. Өзіңдер дайын тұрған сияқты көрсетіп қояйық. Қошемет көрсетіп қояйық, қаттырақ қолдау көрсетіп қояйық. Актерлар сияқты ғой түрлері. Жоқ, дәл осы жерде бірге сіздерге жанкүйерлік танытып, әндерін шырқап бірге билеп жүрген қыз жігіттер фильмнің атын таңдайсыздар. Осы конверттің ішінен. Содан кейін барып экранда... Ішінде фильм жазулы ғой. Иә, жазулы. Сол сахнаны ойнау керек. Содан кейін барып экранға әзер саласыздар. Ол жерде арнайы бір үзінді болады. Соны сіздер сомдап берулеріңіз керек. Бәрі оп-оңай. Сен тогда фартовыйсың ғой. Сомен. Алдымен бүгінгі кешіміздің басты кейіпкерлеріне ұсынайық. Иә, ренжімесіңіздер. Содан кейін барып сіздерге береміз. Жақсы. Түсіндіре кетейін. Ашпай тұра тұрыңыздар. Қазір сіздер таңдайсыздар ғой. Таңдап болғаннан кейін екеулеріңіз бір мезетте көрсету керексіздер. Кім? Иә. Үнсіз. Қай жұптікі үздік, яғни көбірек дәл осы біз экранда көрсететін видеоға ұқсайды екен. Анаған құсатып ойнау керек қой қазір бұл видео. Иә. Бір киноны олар да ойнайды. Бірден. Кім ұтылады, сол орнына отырады. Кім шешеді? Ал егер керісінше сіздер ұтылып қалсаңыздар, әрине көрермен шешеді. Бізде барлығы шынайы түрде көрермен шешеді. Сол себепті араларыңыздан біз үздігін анықтаймыз. Жақсы ма? Ұтатын болса, шынайы не болсын. Ал, ашайық. Ішінде қандай рөл? Кімнің? Қылмыстық оқулық дейді. Киноны көрген кезде бірден түсініп кетесіздер. Жұлдыз ханым түсініп алған сияқты. Келіңіздер, екеуіңізде ортаға, екі жұпта ортаға шақырайық. Сіздерден қаттырақ-қаттырақ қолдау керек. Құрметті көрермендер, сіздер салайық, сосын қайталаймыз. Бірақ үндемейсіздер. Қараймыз. Күте тұрыңыздар, қараймыз алдымен, қараймыз.
қарап алыңыздар. Қият қараңыздар. Бір, екі, үш, кеттік, бастаймыз. Қозғаламыз, қозғаламыз. Сол қанат Айқын Мырзаға және Жұлдыз ханымға қошемет соғады. Оң қанат біздің көрермендерге. Тамаша, тамаша, рахмет, рахмет. Тоқтай алмай жатыр. Эмоция кіріп бара жатыр. Сомен, құрметті көрермендер, біздің екі жұптың арасынан кім үздік атанды екен? Әрінездерің қошеметтеріңіз арқылы анықтаймыз. Дайын болсақ, бізде ең алғашқы жұп Айқын Жұлдыз! Сіздерің есімдеріңіз? Азамат, Рузия. Аха, бір, екі, үш, Азамат, Рузия. Азамат, Рузия, ренжімеңіздер. Ренжімеңіздер. Барлығы түсінікті болды. Сол себепті барлығы шынайы болу керек. Менің ойымша кәдімгідей би жағынан, шеберлік жағынан Айқын Мырза мен Жұлдыз ханым басымырақ болған сияқты. Қошемет көрсетіп қояйық. Сіздерге көп рахмет. Алғыс білдіреміз. Мына жерде тағы екі конверт бар. Сол себепті бірге Айқын Мырза мен Жұлдыз ханымның шеберліктері маған ұнаған жоқ. Біз басымырақ боламыз дейтін жұп болса, мархабат. Кімдер шыққысы келеді? Келіңіз аға. Келіңіз. О, тәжірибелі жандар келе жатыр. Айқын Мырза, бұл жолы сәл қиынырақ болатын сияқты. Қош келдіңіздер. Есіміңіз? Алима. Алима. Жеңіс. Бұл жолы енді мен бұл жұпқа конверт ұсынып көрейін. Қандай кино шығатын барлығымыз бірге білейік. Ішінен таңдаңыз. Алима ханым, қандай кино туынды? Махаббат бекеті. Махаббат бекеті. Ал, сонымен назарымыз экранда болсын. Мықты болсаң ат қане? Сен жігіт тұрмаш. Бітті. Бәрі бітті. Кешір. Неге тұрсың? Жеңіс! Жеңіс! Не болды саған? Жеңіс! Орал! Орал! Мен Жеңіс болайыншы? Орал! Қошеметтеріміз, бұл жерде сәл шарты басқа, жеке-жеке, яғни екі жұп жеке-жеке орында отыз. Алима ханым, Жеңіс Мырза, келіңіздер, сіздерден бастайық. Алдымен сіздердің өнерлеріңізді көрейік. Махаббат. Аха. Мен. Атыңыз. Не деген атыс? Аха. Диванға жатырсаңыз. Қошеметтеріміз. Мен тұршы, өлмеш, тірі болшы. Өліп қалайын. Тек қана жақсылық қана болсын. Махаббат бекетін жалғасы болып жатқан сияқты. Махаббат болсын. Қошеметтеріміз. Махаббат болсын. Бұл киноға еңбек алған кадрлар деп біліңіз, құрметті көрермендер. Екінші шыққа кезек берейік. Сомен дайымыз ба? Жүгіт ойнаймын. Ақылдас болдыңыздар ма? Иә. Кезекті жоп, Айқын Төлепберген, Жұлдыз Өмірғали. Махаббат бекеті, дубль екі. Біз бастаймыз. Мұқты болсын, ат! Ат мұқты болсын! Не деген ат? Естедін! Шыңғыс! Шыңғыс! Өлмеші! Өлмеші, Шыңғыс, тұрыншы! Жеңіс! Өмей, Жеңіс! Бұл күшілердің мұсқасы бойынша Шыңғыс екен. Шыңғыс деген кім болды? Білмеймін. Бұл қалай болғаны? Жеңіс қой! Шыңғыс ұнады ма, Жеңіс ұнады ма? Шынай болды ма? Жол күшті мөт. Тамаша, тамаша. Келіңіздер, қай жұпқа қатырақ қошемет көрсетесіздер. Сәйкесінше сол жұп сахнада қалады. Ал, дайын болсақ, ең алғашқы өнер көрсеткен бірінші жұпқа қошеметтеріміз.
бұл жұптың түсірген үзіндісі «Өлмеші, аман болшы» сөздерімен есте қалады. Сонымен келесі екінші жұбымыз Айқын Жұлдыз. Дәл осы кезеңде шынайы түрде Алима ханым мен жеңіс мырза жеңіс келеді, иә. Тағы бір жұпты шақырайық, сонымен қорытындылаймыз. Ана келе жатыр. Келе жатыр екен. Келіңіздер, келіңіздер. Есімдеріңіз? Ербол, Айнаш. Ербол, Айнаш. Үшінші сомдайтын рөл бұл «Титаник». Алдымен үзіндіні көріп алайық, сосын жеке-жеке сіздерге кезек береміз. Экранға жер салайық. Не деген кино мынау, не деген эмоция. Қосымша ұсынысым бар. Бүгінгі кешіміздің басты кейіпкерлері бір мастер-класс көрсетіп жіберсе, содан кейін барып біз екі жұпты кезек беріп жарыстырамыз. Жақсы ма? Жұлдыз, келіңіз. Джек, мен шып келем. Джек. Құлаққа Сен қаттырақ ұстабырақ, иә? Вау, анда дельфины. О, суық екен, иә? Астанадағыдай. Айсберг, ай! Ұстасай, ұлатасын. Бұл кеме ғой, сіз қалай құлап қалай деп тұрсыз? Біз ана перилада тұрмыз ғой, перил. Өте ерке үзінді болды. Қошемет көрсетіп қояйық, көп рахмет. Ал, бұл жерде күлдірту керек екен ғой? Иә, дәл солай. Мен жылатайын десем, бәрін күлдірту керек екен. Сіз бірақ жылатайын деп тұрып күлдірту жібердіңіз көрермендерді. Ал, Алима ханым, келіңіз микрофонды ұстаңыз. 1, 2, 3, бастаймыз. Жегіс мырза өзі басқарып жүр. Кірісіп кетті. I love you! О, my God! Open, okay, okay. Не деп жатырсыз? Beautiful! Жегіс мырза, сіз не істеп тұрсыз? Проснись, проснись, родная. Қошемет жеріміз! Алима ханым, үзінді бітті! Ал, Айнаш ханым, Ербол мырза, «Титаник». Не деген махаббат, бірден сезіліп жатыр. Жан, тон қыған жоқсың ба? Жоқ, мен ұшып бара жатырмын. Қайда ұшып бара жатырмын? Самолетімде, самолет па? Сіз балалық шағымның аспан ойнап жатқан жоқсыз ба? Бұл «Титаник». А, «Титаник». Қошемет көрсетіп қояйық. Бүгін сіздерге Айқын мырза ән шырқауға келгеннен кейін достық ұраны жеңісін деген тілек білдіргенге отыр. Сол себеп дәл осы сахнаға шығуымыздың өзі үлкен жеңіс деп білеміз. Сол себеп бізбен бірге болғандарыңыз үшін, атсалысып жатқандарыңыз үшін көп рахмет. Ал бүгін кештің басты кейіпкерлері Айқын Төлепберген, Жұлдыз Өмірғали. Мә, қалай айтсам болады? Солай қарағым. Қиыла неге қарағым. Қартайған ата анамның артынан еріп барамын. Айтып кетсем болады. Кім отыздан спыран, примерно? Кет, қанам. Танып тұрып жанарым, сұрама неге қарадың, солай да солай қарадың, отыздан асы барамын. Шашымның саны бәрағы, тәңір қай берме қарадың.
қарыз емес. Білеміз, білеміз, біле сүрмейміз. Белгісі тұрма ағанды, бетіме неге қарады, бағытын тілеп балады. Рахмет сізге, аман болыңыздар. Сау болыңыздар.